себеп болған оқиғалар көп қой. Біріншіден, бұл жерде қандай себепті айту керек. Үлкен Алып империя дүниеден кете бастады. Мен Алып империя деп сол кезде ғана айтып отырмын, Шыңғыс ханның ұрпақтары құрған Алтын Орда. Соның ішінде, мысалы, Қазақ даласында көшпелі өзбектер, немесе Абылхайыр ханның мемлекеті деген бірлестік пайда болды. Өйткені қай деректерді қарасаңызда, әсіресе мына оқулықтарды алып қарасаңыздар, бір сұрақ тұрады өзі. Алтын Орданың негізін құраған, немесе әскери күшін құраған қай ел рулар деген уақытта біз осы Алтын Ордадан бөлініп шыққан, менің ойымша қыпшақтар, оны тарихшылар да айтады, өздерінің бұрынғы атамекеніне қайтып келе бастады. Олардың атауы Өзбек. Өзбек. Мынау Чулошников деген Ресейдің ғалымы бар, соның айтуы бойынша өзбек дегеніміз бұл бір атауды білдірді. Мінекей осы уақытта мынау бізге белгілі Жошы ханның ұрпақтарының арасында бір алауыздық туа бастады. Мысалы тарихта бізге белгілі Жошының 40 баласы болатын болса, тарихта қалған әсіресе соның 3 баласы. Бұл Бату, Шыңғыс ханның немересі, Орда Ежен. Одан кейін рулардың арасында, тайпалардың арасында кішкентай алауыздықтарды туа бастады. Сол алауыздықтарды Әбілқайыр хан тоқтата алмады. Нәтижесінде жоғарыдағы айтқан екі султан Дешті Қыпшақтан Моғолстанға жер аударды. Осы жылды біз Қазақ хандығының құрылысы деп алайық тағы, осы төңіректе өзімізді дәріптей бастайық, өзімізді көрсетпей бастайық. Ұлтымыздың, халқымыздың тарихтағы үлесін осы тұрғыдан анықтайық деген сияқты әңгіме.